Азыр 2019 жылдың 13 марты түнгі сағат 23:20 өтті. 13 март күні түстен бұрын мен Алматыда тұтқындаған адамдардың ішіндегі екеуі, ешқашан атын айтпаған құжаттарын көрсетпеген екеуі, мен тұрған Астана қаласы Жаңаөзен көшесі 6 нөмірлі үйге кірді, мені алдады, арбады және сендірді, мәжбүрледі. 2-3 видео түсірді. Біріншісі Әбілезовқа қарсы сөйледі деді. Мен шын мәнінде Әбілезовтың кім екенінді білмеймін. Оның саяси ұстанымында қақым жоқ. Саясатқа кірмегем. Бірақ оның халықты ереуілге шақырғанына қарсы болдым. Қан төгіс бүлік болмасын дедім. Сөйтіп Әбілезовқа қарсы видео сөйледім. Екінші видеода Айман Омаровадан бас тарт деді. Мемлекет тағайындаған тегін адвокатты аламын деп айт деді. Мен мәжбүрлі түрде Айман Омаровадан бас тартамын дедім. Олар Айман Омарованы Әбілезовтың адамы деді. Мен сол екі видеоға да түсуге мәжбүр болдым. Үшіншісі, олар жазбаша түрде тағы бір кісіні шақыртты. Ол кісі келді, фамилиясы Булат Шлияшев. Сосын мен оның фамилиясын есім ұстап қалғаным. Менің фамилиям Бляшпа, сонікі Шлияш екен, соны айттық. Сөйтіп есім ұстап қалдым. Сосын ол кісі мені тергеген М. Баймағанбетовтің бастығы екен. Сөйтіп арыз жазғызды Баймағанбетовке. Сотты қысқартылды, қылмысымды мойындаймын. Процессуалды келісімге келемін. Сондықтан қылмысымды мойындағанымды ескертіп, жазаны жеңілдет деп жазасың деді. Мен мәжбүрлі түрде оған да қол қойып тастадым. Олар маған сендірді. Егер сен осының бәрін істесең, сотқа жеткізбейміз. Ал сотқа барсаң, 10 жылға сотталып кетесің деп заң баптарын көрсеткен болды. Мен шынымен де одан түк түсінген жоқпын. Олар сөйтіп мәжбүрлі түрде қол қойғызды. Олар айтты, сен өстіп қылмысымды мойындаймын, сотты қысқартуды, істі қысқартуды өтінемін десең, сөйтіп сені бостандыққа жібереміз. Осы наурыздың 31-нен бұрын бостандыққа шығасың. Тек қана бұдан кейін Қытайда қазақ мәселесімен араласпаймын, анау мынау бұл мәселені көтермеймін. Тек құқыларың шектеледі, бірақ түрме құтырмайсың, 10 жылға сотталмайсың деді. Мен мәжбүрлі түрде осы қағаздардың бірнешеуіне қол қойдым. Және олар кейбір қағаздарды тағы сол сотқа өтініш сияқты бір қағаздар жазғыстып, оның жерінде көп жерін бос қалдырып бір қол қойғызып алды. Не мақсатқа пайдаланатынын білмеймін. Әбілезов туралы видеолардан қорқып отырғаным, олар 3-4 мәрте түсірді. Ол видеоларды ертең монтаждап, мен Әбілезовті жақтаған монтажғылама, видеомды монтаждап, мен соның бір жақтасы сияқты көрсетіп арандатама деген алаңдауым тағы бар. Шын мәнінде мен Әбілезовтің халықты ереуілге шақырғанына қарсымын. Оны бұрынғы лекцияларымда да айтқанмын. Менің атым Серікжан Бляшұлы. Ал бұл адамдар ешқашан маған құжатын көрсеткен емес. Бірақ олар болғанда қасында Жаңаөзен көшесі 6-ны күзетіп отырған полицейлер де олардың кіруіне рұқсат беріп отырды. Демек олар тиімді адамдар болуы мүмкін. Мен қорыққанымнан үрей ішінде осы аудионы 23-24-те жазып отырмын. Ал олардан сұрадым. Маған салынған 2 айлық ұйғамақ санкциясы бойынша менің видео мәлімдеме таратуыма, интернет қолдануыма тыйым қойсаңдар ма? Сөйлесіңдер. Неге мені видеоға түсіресіңдер десем, біз деген заңбыз. Біз сені қаласақ сотқа жібереміз. Біз қаласақ сені бостандыққа жібереміз деді. Олар Айман Омаровадан бас тартты деп видеоға түсіріп алып, шын мәнінде мен ешқашан Айман Омаровадан бас тартпаймын. Мен қылмысымды ешқашан мойындамаймын. Мен ондай қылмыс жасаған жоқпын. Мен ешкімді жиһазға шақырған жоқпын. Тек халықты ақпарат арқылы Қытайдағы тұтқындалып жатқан туыстарының сендімсің, ол кім, ол қашан, қай жерде, не үшін түрмеге отырды, осы фактілерді жинап халықараға Қытайда түрмеде отырған туыстарымның аты жөні, қашан ұсталды, қай жерде ұсталды беріңдер. Міне бұл ақпараттық жиһаз деп айттым. Ешқашан ұлтаралық араздық тудыруға ниетім болған жоқ. Халықты көшеге шықпа, ереуілге шықпа деген менің лекцияларымның өзі кем дегенде 40-50-ден асады. Мен оны сөйлеген 3-4 жыл болды. Сондықтан мен Серікжан Бляшұлы осы аудио жазбамды сақтау үшін әйелім Ләйла Шалқарқызы Әділжанға жіберемін. Мен бүкіл дүниеге айтқым келеді. Мен жұбайым Құдай қосқан қосағым, екі баламның ұлы Шалқарқызым Ләйла Әділжанды сүйемін, және екі ұлымды сүйемін. Мен қазақ халқын сүйемін, қазақ мемлекетін сүйемін.
мен бейбітшілікті жақтаушымын, ешқандай араздық өшкіндік тудырушы емеспін. Мен тек қалыптан ақпарат беріндірмін. Не бұл ақпараттық жиқат дедім? Біз өбір жиқат деген сөз қандай мән екенін бүкіл мұсылман біледі. Ол бүгін күрес деген сөз. Тек осыны ғана айтқым келеді. Спасибо, что смотрите наш YouTube-канал 1612 и не верите сказкам Хабара. Жмите на колокольчик, чтобы первыми узнавать о новых видео. Подписывайтесь на каналы 1612 в Instagram и Telegram.